Сайрам шағын ауданы нөмір 7-10 көпқабатты үйлер ауласындағы ойын алаңшасы балалардың игілігіне тапсырылды. Бұл халық қатысатын бюджет жобасының жемісі. Тұрғындардың ұсынысымен ағымдағы жылы көпқабатта 66 үйдің аулаларын абаттандырумен қатар балалар ойын алаңдарын құру жоспарланған. 2023 жылға арналған жұмыс жоспары әзірден қамдалуда. Халық қатысатын бюджет жобасының аясында тұрғындардан бірқатар ұсыныстар қабылданды. Сайрам шағын ауданындағы ойын алаңшасы осындағы тұрғындардың қуанышын еселеді. 22 көпқабатты үйлердің аулаларына спорт алаңшалары мен жалпы балалар ойын элементтері орнатылып жатыр. Қазанда мемлекеттік сатып алу конкурстары аяқталып, кейбір көпқабатты үйлердің аулаларында мәселе жүріп жатыр. Бұл жұмыстар басқа да аулаларды шағын аудандар мен тұрғындардағы көріктендіру көгалдандыру жұмыстары қаланың тапсырмасына сәйкес қаланың 2021-2025 жылғы даму жоспарына сәйкес жүргізілуде. Нөмірі 7-ші және 10-ші көпқабатты тұрғын үйде 600-дей тұрғын бар. Су жаңа ойын алаңшасы әсіресе балалардың төбесін көкке жеткізді. Өйткені бұған дейін мұндағы жасөскін ойын қуып көрші үйлердің ауласына ұзап кететін. Халық қатысатын бюджеттің жаңа аясына біз жобаға қатысып, Шымкент қаласының әкімі және де Еңбекші ауданының әкіміне көп-көп рахметімізді айтамыз және депутаттарға. Мына ойын алаңшамыз жаңартылып, балалар жылы балаларға жақсы жағдай жасалып жатыр. Халық қатысатын бюджет жобасы биыл да жалғасады. Жыл соңына дейін жеке тұрғын үйлер секторында 7 балалар ойын алаңшасы салынбақ. Қазіргі таңда 35 көпқабатты үйдің аулаларында жұмыстар жүріп жатыр. Еңбекші ауданында дәл осындай тағы 36 құрылыс нысаны бар. Оларға жауаптылар жоспарды мерзімінен бұрын аяқтамақ ниетте. Ал бұл жобаның құны 18 миллион теңге. Біздер Strong Service осы Еңбекші ауданында бүгінгі таңда 36 балалар ойын алаңшасын құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Абаттандыру, осында балаларға ойын алаңқайларына керекті беседка, әткеншек, көрініп тұрған көз алдыңызда тұрған нелерді орнатып жатырмыз. Біздің мекеменің қызметкерлері, білікті мамандар бар, солардың арқаларында жұмыстар өте сапалы, өте жақсы жүріп жатқан жағдайы бар. Қажетті бөлшектердің кейбірін мердігерлер Түркелінен әкеліпті. Келесі кезек Теріскей, Күншығыс, 18-ші шағын аудандар. Бұл аймақтарда абаттандыру жұмыстары жүргізілетін болады. Шымкенттегі 70 жастағы қария бір көшені толығымен бау-бақшаға айналдырған. Қаламыздағы Ұлағар шағын ауданының тұрғыны Асыл Ағманов аталған игі іспен 8 жылдан бері айналысып келеді. Шымкенттік ақсақал Асыл Ағманов Ұлағат шағын ауданының тұрғыны 70 жастағы қария бүтін бір көшені көгалға айналдырып отыр. Бірнеше жыл спорт саласында қызмет еткен Асыл ақсақал қазір зейнеткерлікке шыққан. Ол уақытын текке өткізбей көше бойына 400-ден астам тал егіпті. Айтуынша оның әрбірін Сарыағаш ауданындағы тұқымбақтан алдырған. Алма, тұт гүлдерінің түр-түрін осы көшеден табасыз. Жүзім бірақ алдым. Бір алдым да. Содан осын алдымен жүзін егейін деп жүзін ектім. Сөйтіп кейін қарасам, мынағы да көңіліме неғылай тұрды, содан кейін тағы жүзін әкелді. Соның 200-ін бір егіп, соны бірінші жылы сол 200-ін көгерттім. Келесі жылы қалған теректерді әкеп ектім. Бұндан ол осы арағаштар бар екен, осы көшетінмен жаңағы неғылған. Осы теректі өсіріп, соның неғылатын, сонда жаңағы питомник бар екен. Сөйтіп заказ беріп, солар әкеп берді. Оның осын бәрін егіп, көніге кешкі салқында ектім, осын бәрін егіп, әйтеуір көгерттім. 200-ден астам тұрғыны бар шағын ауданда биіктігі 16-17 метрден асатын теректер бар. Зейнеткер талдарды алғашында күнара суарып тұрдым дейді. Өйткені жаңадан отырғызылған ағаш ерекше күтімді қажет етеді. Ал қазір қария жасыл желекті аптасына 2 рет суарады екен. Күн сайын айналасына жиналған қоқыс пен арам шөптерді тазартып отыратын көрінеді. Пайғамбарымыздың хадисін жазған ғой, көшеге бір тал ексің сол үлкен сауап деп. Сол өзім сол сауап тірлік істейін деп осы жаңа еккенім ғой, соны егіп, әйтеуір осының сауабы да тиіп жатыр, жаман емес, денсаулығым әзі жақсы. Әйтеуір міне 70-тің үстіне шығып қалдым, енді әйтеуір қолымнан келгенін бәрін істеп жатырмын. Әйтеуір Алла тағалам қуат беріп, қолдап тұрма, әйтеуір істеп жатырмын жақсы. Әмбе оны көк әлтіріп қойды міне, остановка площадка салды, өз қолымынан, өз күшімінен
daraqlarını aqlap jür, begene otlarını bärini tazalap jür. Mene, Hudaya şükür, sağlıkka sağlığı bu koşulsun, den sağlığı uzun olsun, yaşıga yaş koşulup, her daim bala çakasının rahatını körüp jürebersin. Ya bunu endi o şerde güldöndürüp, örkündöp jatkan o şerdim asılkan ağamız, bir o şer kegeli bir tanimiz bu kısını. Bir 6-7 yılın kölümü bop kaldı. Sayva kusatı bärin güldöndürü bu şerde körkeyip jatkan o kısı. Ülken alğısımızı aytamız bu kısıga, rahmet deyimiz mineki. Osı Aslan atamızın arkasında jastarga osı ülken tärbiye berip jatır. Osı kısı, osı atı sıyakta bolumuz kelet, osı atanın isin jalgastırmamız kelet. Ülken jasına karamasından ülken sawıp tistermen alışıp jatır. Sol üçin bul kısını öte atı jaksı köremiz. Асылхан атаның қос ұлынан тараған 5 немересі бар. Осынау игі іс арқылы қария өз перзенттері мен ұрпақтарына үлгі көрсетіп келеді. Ағайын туыстары да үнемі алғыстарын айта жүреді екен. Ал көршінің кішкентай бүлдіршіндері ағаш жегетін ата деп ат қойған. Асылхан Ағманов әр адам тым болмаса өз ауласына ағаш отырғызса, еліміздің жасыл желекке айналуына қосар үлесі сол болмақ дейді. Бейберекет тасталған қоқыстар қала көркін қашырып барады. Әсіресе шаһар сыртындағы қоқыс шығаратын көліктерден шашылған күл қоқыстан аяқ алып жүру мүмкін емес. Бүгінгі таңда өзекті болып отырған мәселе мен экология департаментінің қызметкерлері мен Абай ауданы әкімдігінің салаға жауапты мамандары жұмыла жұмыс жасауда. Бұл ретте тәртіп сақшылары да тыс қалып отырған жоқ. Бұл жер Шымкент-Ташкент тас жолының бойы. Маңайда таңертеңгісін тазалыққа жауапты мекеме қызметкерлері қоқыстан тазартып шыққанымен, кешқұрым қоқыс шығаратын көліктерден шашылған қалдықтар қайта жиналып, қаланың көркін қашыруда. Осы орайда тазалыққа жауапты аудан әкімдігінің мамандары қоқыс шығаратын көліктермен күресті бастады. Олардың қатарына тәртіп сақшылары да қосылды. Жол патруль полиция инспекторы Сәрсенбаев талғат, қызмет куәлігін танысыңыз. Неге сіз автокөлікке халат кетип атпагас. Сол боюнча акимчилик каттама түзүлөт сизге. Билесиз го, мына ушундай экен, э? Бүгүн өзү кандай күн болуп кетти? Қоқыс шығарудың да өз тәртібі бар. Осы орайда тұрмыстық қалдықтарды арнайы жабдықталған көліктермен тасымалдаған жөн. Ал жүк көліктерімен қоқыс шығаратын кезде белгіленген мөлшерден асырмай, қалдықтардың бетін жауып жүру керек. Сонымен қатар қоқыс шығаратын көліктердің басым көпшілігінде құжаттардың дұрыс болмауы қынжылтады. Ережеге бағынбаған жағдайда 10 айлық есептік көрсеткіш пен 30 айлық есептік көрсеткіштің аралығында айыппұл салынады. Осы зерделеу жұмыстар барысында өздеріңіз көріп тұрғандай қоқыс тасымалдау барысында ауыр жүк көліктеріне биіктігі 2 метр 3 метрді құрайтын қоқыс артып алған. Қоқыс арту барысында төбесі жабылмаған. Төбесі жабылған палатканың өзі қатты жүрген скорость салдарынан ашылып кетіп, ол қала көшелерінде түрлі қоқыстарды тастап, түрлі қоқыстар түсіп қалып жатыр. Осы бойынша мысалы қаланың тұрғындарынан да қалаға келген қонақтардан да көп деген наразылықтар, осы бойынша көп деген ұсыныстар да келіп түсіп жатыр біздің әкімдіктерге. Осының барысында біз қазір 3-ші күн іс-шараны жүргізіп жатырмыз. 1-ші, 2-ші күндері 15 жүк көліктеріне айыппұлдар салынды. 20-ға жуық жүк көліктеріне арнайы ескертулер берілді. Еліміздегі 3-ші мегаполисте 10-нан астам тазалыққа жауапты мекеме бар. Оның ішінде 3-і ұзақ жылдардан бері жұмыс жасап келе жатқан ірі компаниялар. Олардың техникалары мен жұмыс күші өзгелерге үлгі болса дейді әкімдіктің салаға жауапты мамандары. Қала тазалығы баршаға ортағыз. Бұл ретте тұрғындардың тарапынан да бейберекет қоқыс тастамауға дағдыланса. Елімізде мұқтаждық пен масылдықтың аражігін ажырата алмайтындар бар ма? Масылдық сана ғасырлар бойы қоғамның өсіп өркендеуіне тежеп келе жатқан дерт. Жұмыс жасамай елден көмек күтетіндер көбейіп кетті дейді кейбір саясаттанушылар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкімет тарапынан бөлінетін жәрдемақыға қарап, өмір сүруге болмайтынын әр азамат түсінген жөн деген болатын. Бөлінген қаржы тойынуға емес, тірлік жасауға бағытталған. Сондықтан мұндай мүмкіндіктерді әсіресе жастар тиімді пайдалануы керек. Жастарды жұмыспен қамту көптеген мәселенің шешімі. Жұмысы жоқтық, қарны тоқтық аздырар адам баласын деп хакім Абай атамыз айтқандай, мынау жұмыссыз жүрген жастар әртүрлі келеңсіз жағдайларға ұшырап қалуы әбден мүмкін. Сондықтан да
осы жағдайларды ескеріп, әсіресе мына қаңтар оқиғасынан кейін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы қазіргі жастарға көп деген жұмыс орындарын ашу, оларды тәрбиелеу, жұмысқа тарту мақсатында көп бағдарламалар ашқан. Жастар практикасы деген үлкен бағдарлама құрылған қазір. Және де бітіруші түлектерге жұмыс орындарымен қамтамасыз ету мақсатында оларды үй жаймен қамтамасыз ету, және де жұмыс орындарын, жаңа жұмыс орындарын ашу. Әсіресе педагогикалық мамандықтарға өте үлкен көңіл бөліп отыр қазір. Айтқандай, қазір университет бітірген түлектерге де мүмкіндіктер көп. Дипломмен ауылға бағдарламасы өз алдына, бітіруші түлектер ерлі зайыпты болса, оларды үймен қамтамасыз ету бірінші кезекте. Педагогикалық мамандыққа көңіл бөлініп отыр. Олардың жалақысы 500 мың теңгеге дейін көтерілуі осының айқын дәлелі. Мұғалімдер жастарға сенеді, себебі жаңа Қазақстанның жастары қолды қусырып жатпайды. Мына өмірде масыл болып отқан адам кем деген шығар. Қазіргі студенттердің өзі құрылып жүрмейді, қазір блогер болады. Яғни мынау Instagram желісі болсын, сол арқылы өздерінің жа блогерствосы арқылы жарнама арқылы ақша табады студенттер. Жа сетевой дейді ғой қазір. Сол сетевой арқылы әйтеуір бір затты сатып, екі зат алып, оны екі затты үш зат қылып болса да студенттер қарап жүрмейді қазір мысалы. Мұғалімдерге де қазір мысалы университетте жұмыс беріп жүріп, одан шыққаннан кейін курсыға барады. Мысалы тіл дамыту курсылары бар. Сол курсыларда өздері тағы да қосымша жұмыс жасайды. Мұқтаж азаматтарды жұмыспен қамту масылдықты жоюдың жолы. Әр азамат мемлекет маған не береді деп емес, мен мемлекетке қандай үлес қоса аламын деген ойда болу керек дейді мұғалімдер. Күнделікті лекцияда студенттерге осыны ұғындыруға тырысады. Шымкентте құс фабрикасында өрт шықты. Оқиға орнына келген өрт сөндірушілер жұмыртқа жинақталатын қойманың жанып жатқанын анықтады. Тілсіз жау шамамен сағат 13:33-те оқшауланып, 15:18-де толығымен өшірілді. Қайтыс болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрттің себептері мен материалдық залалдың мөлшері анықталуда. Оқиға орнына Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру қызметінің 12 техникасы мен 65 қызметкері, апаттар медицинасы орталығы филиалының бір бригадасы, жергілікті атқарушы органдарынан 3 су тасымалдау техникасы жұмылдырылды. Жұмыртқа өнімдерін сақтайтын қоймасында өрт орын алғаны анықталды. Қойманың жалпы көлемі 100-ге 16, өрттің орын алған көлемі 288 шаршы метрді құрады. Өрттің беті 13:33-те, 13:33-те қайтарылып, қазіргі таңда өртті сөндіру бойынша жұмыстар атқарылуда. Шымкентті жасыл қалаға айналдыру жоспары жүйелі жүзеге асып келеді. Өткен жылдың өзінде шаһарға 10 мың түп көшет қондырылған. Қондырылған ағаштар мегаполис ауасына жерсініп жатыр ма? Мегаполисте 9 саябақ пен 39 гүлзар бар. Оларды жылда жаңа көшеттермен толықтырып отыру жұмысы жақсы жолға қойылған. 2021 жылы 10 мың ағаш егу жоспарланған болатын. Жоспар жүзеге асты дейді мамандар. 10 мың ағаш егу жоспарланған, оның барлығы толығымен егілді. Олар сасна, қарағаш, альбица, писарда деген ағаштар, міне, сосын жеміс ағаштары бар, оның ішінде сарғалы, өрік деген сияқты. Солардың бәрі толығымен егілді. Мына біздің қазіргі тұрған этнопарк саябағымызға сол 250-дей жаңағы сасна, альбица, қарағаш ағаштары егілді. Қазіргі таңда күтіп ұстау жұмыстары толығымен жүргізіліп жатыр. Бәйдібек би ескерткішінің маңы көрнекті орынға айналған. Айналасы 3 саябақпен қоршалып тұр. Қала тұрғындары мен қонақтары сейілдеуге барлық жағдай жасалған. Арнайы аяқ жолдар саябақты аралап, тұмса табиғатты тамашалауға қолайлы. Мұнда келушілердің алғыстан басқа айтары жоқ. Мұнда жақын жерге көшіп келгеніме 8 жылдың жүзі болды. Содан бері осы Наурыз саябағында қыдырып келемін. Күнде 2 сағат кешке шығамын. Бұл бір жақсы жері, біз көшіп келген кезде мына ағаштардың барлығы кішкентай-кішкентай енді өсіп келе жатқан кез еді. Қазір үлкен бой түзеп кәдімгідей өсіп қалды. Одан кейін көлеңке таңертең шықсаңыз да болады, түсте шықсаңыз да болады, кешке шықсаңыз да болады.
Этна саябак бурун бош жаткан шаткалы болатын. Дәл хазыр мында түрлі агач турун кездестирүүгө болады. Көшетті күтүп баптауга арнайы бригада бөлүнген. Мамандар агачларды дәрілеп, суғарып, саябак ішін мунтаздай таза етіп ұстайды. Осы саябактар мегаполистің ауасына да оң әсер етеді. Шымкентте дәстүрге айналған таза қала акциясы бастау алды. Биыл 10-шы рет өткелі отқан игі шараға өттім қабылдау басталып та кеткен. Қала тұрғындары өз аулалары мен көшелерін тазалап, түрлі қомақты сыйлыққа ие болу мүмкін. Абаттандыру және тазалау жұмыстары қазірдің өзінде жүргізіліп жатыр. Осыдан 10 жыл бұрын бастауын алған игілікті шараның мақсаты шаһар тұрғындарының көшелері мен аулаларын және жалпы қала аумағын таза ұстауға біріктіру дейді ұйымдастырушылар. Биылғы конкурсқа өтінім берушілердің қатары көп көрінеді. Олар үздік аула, үздік көше, үздік үй, үздік тұрғын үй алабы, үздік аула сыпырушы атты 5 номинация бойынша сайысқа түседі. 5 номинация бойынша қалаң тұрғындардың бәрі қатысады. Без ограничений. Бұл жерде 5 номинацияда 3 орыннан бар. Қатысу үшін анкетаны толтыру керек, и өтінімді беру керек. Оны 4 район акиматының өзінде беріледі, рабочий группаның өзіне. Олар сіздерден қабылдап алғаннан кейін заявлениенің өзін, өтініштің өзін барып сол жерге выискқа барады. Сөрет олар уже ары қарай өздері істейді. Сіздерден тұрғындардан только өтініш беру, анкетасын толық ретінде толтыру. Қай жылы қатысқан, қай жылда может марапатталған, алғыс хаты бар, олардың бәрін дополнительный себебіне қосу керек. Міндетті түрде. Байқау қатысушыларына қазылық жасайтын комиссия мүшелері 42 айына дейін бекітіледі. Олардың құрамында 7 адам болса, оның 3-і бақ саласының қызметкерлері, 3-і үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері және 1-і тапсырыс беруші мекеменің өкілі болмақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жыл сайын жобаға бөлінетін қаражат мөлшері де азайып барады. Мәселен, былтырғы жылмен салыстырғанда тапсырыс сомасы 17% азайған. Сондай-ақ, биылғы конкурстың ерекшелігі жеңімпаздарға ақшалай емес, бағалы сыйлықтар үлестірілмек. Жыл сайын негізінде тенденция бар, азайып отыр. 2012-ден бастап 10 жылдың ішінде бағасы вообще 50%-ке қысқалды. 50% ол өткен жылы мысалы 5 миллион призовой фондтың өзі еді. Осы жылға 4 миллион 300 жобаның өзі. Бірінші орынға көрсетілген тех задание бойынша бірінші орын телевизор, диагональ ол характеристикасы бәрі көрсетілген. Екінші, үшінші орынға смартфон, ұялы телефон. Без ограничений бәрі қатыса береді. Енді мысалы 2021-де 1115 заявка түсті да. Оның ішінен комиссиядан 76-сы жеңімпаз болып тағайланды. Инспекторлар ол бөлек. Жастар мен инспектор ол бөлек жүрледі. 10 адам. Қазан айына дейін жалғасатын бұл байқаудың мәні зор болмақ. Себебі өз аулаң мен көшеңді һәм қалаңды мұнтаздай таза ұстау бұл рухани байлықтың бір бөлігі. Айта кету керек, конкурсқа қатысу үшін әр ауданда құрылған жұмысшы топқа тұрғындар өтінім тастай алады. Азаматтық альянстың бастамасымен қолға алынған шара қаланың жыл сайынғы дәстүрлі байқауына айналып үлгерді. Бір ерекшелігі, мұндай акция республиканың өзге өңірлерінің ешбірінде жоқ.